Қазақстан 2029 жылға қарай ел аумағы арқылы Қытайдан Европаға тасымалданатын жүк транзитінің деңгейін 5 есеге арттыруды жоспарлап отыр. Бүгін Әлихан Смайыловтың төрағалығымен өткен үкімет отырысында автокөлік құралдарымен жүк тасымалдауды және транзитті дамыту мәселелерді қаралды. Көлік вице-министрі Сәтжан Аблалиев баяндағандай, биылғы 9 айдың қорытындысы бойынша республикада жүк тасымалының көлемі 5,5 миллион тоннаны құрады. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 22% артық. Тасымалдағы отандық операторлардың үлесі 42% құрап отыр. Транзиттік тасымалдарда оң үрдіс байқалуда. Өткен жылмен салыстырғанда 44% деңгейінде 2,5 миллион тоннадан 3,6 миллион тоннаға дейін өсім байқалады. Негізгі жүк көлемі Қытай еліне тиесілі. Аталған бағыт бойынша жүк тасымалы 2 есеге, яғни 1,5 миллион тоннаға дейін артты. Сонымен қатар Қытайдан Европаға тасымалдатын транзиттік жүктердің көлемін одан әрі арттырудың үлкен әлеуеті бар. Ағымдағы серпінді сақтай отырып, Қазақстан аумағы арқылы өтетін транзит деңгейі 2029 жылға қарай 5 есеге артады. Бұл ел экономикасының дамуының оң әсер етеді. Үкімет отырысында Жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаев қорғас көлік торабын кеңейту шаралары туралы баяндады. Осы бойынша өткізу пункттері арқылы жүріп өткен көлік стандартының саны 38% өсімменен 690 мың бірлікті құрады. Тасымалданған тауарлардың жалпы салмағы 14 миллион тонна болды. Бұл былтырғының есепті кезеңімен салыстырғанда 25% ұлғайған. Бюджетке кедендік төлемдер мен салықтар түсімі 287 миллиард теңгені құрады. Былтырғы жылмен 47% жоғары. Жалпы бүгінгі күні қорғас торабы даму тұжырымдамасын біз әзірледік. Оның негізгі мақсаты жүкті тасымалдау мен оның транзитін ұлғайту, өткізу пункттерін жаңғырту, кедендік және шекаралық рәсімдерді жеңілдету, екі жаққа тиімді үйлестіру болып табылады.